Есеп комитетінің төрағасы Қозы-көрпеш Жаңбыршин президент қабылдауында болып, біраз тапсырым алған соң дереу мемлекеттік аудит бойынша үйлестіру кеңесінің басын қосты. Президент пәрмен бергенде біздегі мемлекеттік аудит қалғыралық стандартқа өту үшін Жаңбыршин кеңес шешімін міндеттеу керек деді. Демек кезінде ұсыным болған кеңес ұйғарымдарын қаржылық бақылау органдары енді орындауға міндетті. Сондай-ақ аудиторларды сертификаттау тек ұлттық комиссияның құзыретіне өтпек. Ал президент сынға алған қаржылық заң бұзушылықтардың рекордтық дәрежеге жетуін төраға кейін түсіндіретінін айтты. Өтінішім есеп комитетінің жұмысы бойынша сұрақ қоймаңыздар, тек үйлестіру кеңесіне қатысты сауалдарыңызға жауап беруге дайынмын. Президент алдында айтылған 1 триллион теңгелік заң бұзушылық жөнінде кейін түсініктеме беремін.